Қайырлы таң, тікелей эфирде ақпарат уақыты, тізгінші мен Гүлназ Әлімгерей. Ақпараттық қауіпсіздік әргес басты назарда болуы тиіс. Алматыда халықаралық журналистиканы оқыту модельдері атты алқалы жиында отандық мамандар осын айтты. Жиынға әлемнің әр қиырынан танымал журналистер келіп, пікірлерін ортаға салды. Жалпы қазір Қазақстанның журналистері жер шарының кез келген нүктесінен ақпарат таратып, еркін жұмыс істей алады. Сондықтан әлемнің озық отыздығына ұмтылған Қазақстанның ақпараттық кеңістігі кеңейіп келеді. Алайда кибер шабуылдар мен жеке қауіпсіздік тәуекелдерін әрдайым назарда ұстаған жөн. Себебі ақпаратты қоғамның әр алуан қауіп-қатерлерін бақылауда ұстамаса, бұл қоғам назарын басқа арнаға бұрып жіберу ықтимал, дейді сарапшылар. Ақпаратты қауіпсіздік мәселесі, сосын постшындық, яғни факт-чекинг, содан кейін қазіргі таңдағы жалпы журналистердің бойында құзыреттілік қандай болу керек, әсіресе халықаралық деңгейде жұмыс атқаратын журналистердің. Біркен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі Сириядағы химиялық шабуылды тергеуге қатысты ақштың ұсынған қарары бойынша дауыс берді. Құжатты 12 мүше ел қолдап, Боливия мен Ресей қарсы болды. Ал ресейлік резолюция жобасы әзірге дауысқа салынған жоқ. Құрама Штаттардың қарары қабылдануы үшін оны 9 мемлекет мақұлдауы тиіс еді. Алайда Ресей қауіпсіздік кеңесінің тұрақты мүшесі ретінде өзінің вето қою құқығын пайдаланды. Ресей өз қарарының жобасын дайындағаны жайлы сейсенбі күні Рейтер агенттігі хабарлаған. Олардың нені ұсынатын әзірге белгісіз, дегенмен бұған дейін Ресей сыртқы істер министрі Сергей Лавров Мәскеу Сирияда болған оқиғаны химиялық қаруға тыйым салу жөніндегі ұйымдар тексеру тиіс деп санайтынын алға тартқан болатын. Париж көшелерінде енді электроавтобустар жүретін болады. Flix Bus неміс компаниясы француз астанасынан 160 шақырым жердегі Амьен қаласына қатынайтын жаңа бағытты іске қосқан. Жалпы 49 адамды тасымалдауға арналған бұл көлік 5 сағат бойы қуат алмай 250 шақырым қашықтықты бағындыра алады. Болашақта компания мұндай автобустарды көптеп шығаруды жоспарлап отыр. Себебі олардың қоршаған ортаға зияны жоқ және техникалық қызметке жұмсалатын шығыны да аздау. Жаңа электроавтобус сәуірдің 12-сінде алғашқы сапарға аттанбақ. Иппотерапия – аутизм және сал ауруына дауа. Жылқыға мініп, жаттығу арқылы емдеудің тиімділігін дәрігерлердің өзі мойындай бастады. Павлодарда ондаған кемтар бала дертінен айығып, өздігінен іс-әрекет жасайтын халге жетті. Оларға қалаға жақын жылқы фермаларының бірінде қайырымдылық мақсатпен арнайы сәйгүліктер бөлінді. Таңдап алынған 13 аттың барлығы салт жүріске жайлы, тарпаң мінезі жоқ, жуас. Атпен серуендеу ең алдымен тамаша массаж. Ат үстіндегі адамның барлық бұлшық еті жұмыс істейді. Бұл сал ауруына шалдыққан балаға ең қажетті жаттығу. Ал жылқының тері адамның бойындағы суықты шығарып, тамырдағы үйіп қалған қанды жүргізеді екен. Это был долгий такой особенный процесс, когда мы. Әрине, ең тиімді болу үшін ұзақ уақыт қажет. Бала алдымен бойындағы қорқыныштан сейілуі тиіс. Атты сипап, оған қант беріп, сосын жайлап сүйене мінгіземіз. Сол уақытта бала бар қиындықты ұмытып, көңілі әбден көтеріледі. Аттан түскен кезде көзіндегі мұң қайғысы жоғалып, қуаныштан бал бұл жанып тұрғаны бірден байқалады. Емнің бар қасиеті осында. Жалғастырамыз. Атырауда халықаралық мұнай-газ көрмесі басталды. Биылғы көрмеге 110 компания өкілдігі қатысып жатыр. Айтулы көрменің негізгі мақсаты мұнай-газ кәсіпорындарын қолдау және дамыту. Сондай аталмыш салаға инновациялық технологиялар мен инвестициялар тарту. Мамандар көрмеге қойылған құрылғылардың барлығы заманауи технологияға негізделіп жасалғанын айтады. Ұйымдастырушылар көрмеге қызығушылық білдірген компаниялардың жыл санап артып келе жатқанын алға тартты. Көрме дейтін біріншіден біздің клиенттеріміз көреді, біздің партнерларымыз көреді, бүкіл құрылыс компаниялары көреді. Бұл үлкен международный көрме. Өте тиімді бізге реклама маркетинг жағынан өте қатты көмектеседі. Көрмеге біз екінші жыл қатысып отырмыз. Оңтүстік кореялық Джи Мин Сок өзін ерасыл деп атауды сұрайды. Соңғы уақытта бұл елде біздің еліміздің тарихына, өнеріне, тіліне қызығушылық артып келеді. Көптеген қазақ жастары Хангук елінде білім алып жатса, Қазақстанда оқып жатқан кәрістер саны да артып келеді. Екі ел тек мұнай өнімдерін өңдеу саласында ғана бірлесіп жұмыс атқарып жатқан жоқ. Қазіргі таңда тараптар шағын және орта кәсіпкерлік бағытындағы әріптестікті нығайта түсуде. Оңтүстік Кореядан Индира Бегайдардың бейнематериалы.
Қазақстан мен Оңтүстік Кореяның арасындағы дипломатиялық қатынастың орнағанына 26 жыл толып отыр. 2009 жылы әріптестік жаңа деңгейге шығарылды. Былтырдың өзінде сауда айналымы 2,5 есе өссе, экспорт 5,5 есе ұлғайып, 1,1 миллиард долларға жеткен. Оңтүстік Кореядан келетін импортта техника, оның ішінде көліктің үлесі жоғары, ал біздің елден негізінен мұнай және ядролық отын экспортталады. Бұл елмен сауда айналымы бойынша Қазақстан Ресейден кейін ТМД мемлекеттерінің ішінде екінші орында тұр. Ал биыл Оңтүстік Кореяның президенті Мун Чжэ Иннің Орталық Азия елдеріне, оның ішінде Қазақстанға сапары жоспарланып отыр. Ол IT, электроника, құрылыс, медицина және денсаулық сақтау, білім беру мен адам ресурстары сияқты салаларда қарым-қатынастарды дамыту үшін негіз болады деп үміттенеміз. Қазақстан экономикасы жылдан жылға артып келеді. Менің ойымша, ол қолайлы экономикалық негізді қалыптастырады. Корейлер қазақтарды сұлу адамдар елі деп атайды екен. Оңтүстік Кореяға барған сапарымыздан Манасо Паткапсымнида, яғни сізді көргеніме қуаныштымын және Камсахамнида, рахмет деген сөздерді жиі естідік. Менің қазақша атым Ерасыл. Ал бұл жігіттің есімі Джимин Сок, бірақ ол өзін Ерасыл деп атауын өтінеді. Студент қазақ халқының өнеріне қызығады, сондықтан да біздің ана тілімізді үйреніп жүр. Биыл жазда Астанаға келем дейді. Бізге университетке алмасу бағдарламасымен Қазақстаннан студент қыз келді. Сол қазақстандық топтың өнерін көрсетті, мен қатты таңғалдым. Сол күннен бастап қазақтарға қызығушылығым басталды. Қазақ тілін оқығаныма бір ай ғана болды, бірақ мен амандасуды, әліпбиді білемін. Ал Со Йонг Хун, немесе Құдайберген аға, Оңтүстік Кореядағы қазақ тілінің кафедрасын ашқан профессор. Ол 6 жылдай Алматыда тұрған, университетте сабақ берген. Қазір Оңтүстік Кореяның Йонин қаласында тұрады. Я сагынып отырым. Оның табиғат жағынанда, оны егер сол бұрын Алматыда тұрған кезде адамдармен жақсы байланысты болдым. Оны бір-біріне көмектесіп, оны қазақтары қонақ жайлы халық қой, олар мені көп шақырдым. Жай отырған кезде, оны қазақтарын шақырғана барып, оның қандай тамақ іштім, оның қойдың не басы іштім, оның бесмарлық іштім, сондай сағынып жаттырым. Со Йонг Хун тарихшы болғанмен жақсы жобаны қолға алды. Ол қазақ кәріс, кәріс қазақ сөздігін жасап жатыр. Бұйырса мамыр айында шығады. Қазақ кәріс тілдерінің грамматика саласында ұқсастықтары өте көп дейді профессор. Жалпы Қазақстан мен Оңтүстік Кореяның әріптестігі сан саланы қамтиды. Ал арамыздағы жылы қарым-қатынас, ынтымақтастық беки түссін. Екі тараптың да тілегі осы. Индира Бегайдар, Азамат Кәкенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Оңтүстік Кореядан. Ақпараттың келесі шығарылымы сағат түскі бірде. Жаңалық күтіңіздер.